Қазақстанда автокөліктің VIP нөміріне деген сұраныс азайды. Азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы осындай ақпарат таратты. Сандарды сөйлетсек, 2018 жылы 15 мың көлік нөмірі сатылған, ал былтыр ол 12500 болды. Әдемі нөмір таққанды ұнататын көлік иелері негізінен Алматы, Нұр-Сұлтан және Шымкент қаласының тұрғындары. Солтүстік Қазақстан облысы тізімнің ең соңында тұр. Онда 99 ғана нөмір сатылған. Айта кетейін, жыл сайын еліміз бойынша VIP нөмірлерді сатудан 3-3,5 миллиард теңге аралығында табыс түседі.